енді менің ойымша экономист ретінде. экономикалық тұрғыдан қараңыздар, шыны келгенде біздің өндіріс орындары болсын, қызмет салалары болсын, сыртқа сол ресейдікі болсын, басқа болсын, бәсекеге қатты қабілетті емес. Осы себептерден де алғашқы уақыттарда біздің капитал болсын, ақша сол сыртқа кететін болады. Өйткені өздеріңіз білесіз, мысалы ресейден бәрі тауар алды, үй алды, жылжымайтын мүлік алды, ақша сол жаққа кетіп жатыр. Бұл қысқа мерзімді шаралар деп ойлаймын. А кейін уақыт өте келе шағын және орта бизнестің дамып бәсекеге қабілетті болған сайын дүниежүзілік сауда ұйымына кірген кезде де сол сыртқы нарықпен біздікілер бәсекеге қабілетті болады. Кәсіпкерлер үшін бұл өте ыңғайлы. Неге? Өйткені қарапайым тұрғыда олардың нарығы көбейеді, ұсынатын қызметін ұсынатын нарығы көбейеді, экспортқа шығу оңай болады. Ал енді бұған айтылатын көп тараптардың күдігі ол жаңағы кедендік одақтан қалған кемшіліктер бұған да көшті дейді. Одан кейін ресейдің қазіргі халықаралық аренадағы абыройы ол да кері әсер етеді. Мысалға айтатын болсақ, Саксо банк дат компаниясы, дат елінің 2015 жылы ресейде дефолт болады деген болжам жасайды. Содан кейін көп елдер атақты трансұлттық компаниялардың бастықтары өздерінің мысалға берген мақалаларында, жазбаларында мынандай ақпарат береді. Бұлардың ақш пен сауд арабиясының істеліп жатқан әрекеттер, мысалы ресейге қарсы істеліп жатқан әрекеттер, ресейдің осы одақта болуы енді қазақстанға кері әсер етуі мүмкін дегенде пікірлер бар. Бірақ қайталап айтамын, бұл біздің қысқа мерзімде кемшіліктер болғанмен де ұзақ мерзімде Қазақстан ұтпасы ұтылмайды деп ойлаймын. Бұл бізге бұл экономикалық интеграциялар өте қазіргі жағдайда өте біз үшін маңызды. Не, ол міндетті. Енді келесі мәселе кестеге назар аударайық. Бізде мүлікті жария ету кестесі. Енді ел экономикасына қаражат тартуға бағытталған капитал заңдастыру мүлікті жария ету акциясы болған естеріңізде. Бұл мынау көрсетіліп жатқан қазан айында болған көрсеткіштер жалпы жоспарда 12 миллиард ақш долларын тарту көзделген. Шын мәніндегі бір айдағы көрсеткіш жаман емес сияқты. 1 миллиард 553 миллион теңгеге жеткен 9 жинақ есеп шот ашылыпты. Бұл тұрғыда алматылықтар белсенділік танытып отыр. Жалпы өздеріңіз білесіздер, 2007 жылы болды. 2007 жылы және 2001 жылдары болды бұған дейін мүлікті жария ету. Жалпы бұл бұдан біздің экономикамыз ұтты ма? Бұл қандай да бір пайда келеді деп ойлайсыздар ма? Мүлікті жария ету әлде 12 миллиард долларды тарту мүмкін емес деген ойыңыз бар ма? Жоқ, ол мүмкін. Бұл жерде бұл үрдістің екі жағы да плюс та, ұтымды. Бұл мемлекет тұтады. Неге? Өйткені өздеріңіз білесіздер, көлеңкелі экономика азаяды. Өйткені бұның бәрі мысалы жалпы ішкі өнімге кірмейтін көрсеткіштерде жүрді ғой, енді қазір болашақта кіре бастайды. Бұл кәсіпкерге де ыңғайлы, өзінің істеп жүрген тірліктерін ол заңдастырып алады деген сияқты. Сондықтан да екі тарапқа да ыңғайлы шара деп ойлаймын. Оның үстіне жалпы халықтық декларация, соған дайындық қой бұл. Түсінікті. Енді келесі кестемізге назар аударайық, кәсіпті тексеру. Өздеріңіз білесіздер, мораторий жарияланды былтыр, биылғы жылы. Соңғы уақытта кәсіпті тексеру санын азайған байқауға болатын мына кестеге қарай. Нұрғали мырза, сіз сияқты кәсіпкерлерге оның пайдасы болды ма? Енді мұндай нәрселер әрине жағады бізге. Кім қабылдасын, егер сені келіп тексеріп жатса біреу, ол тексеруден негізі қашпаймыз ғой. Бірақ тексеруші кім, мақсаты қандай, келіп бізді тонап кету ма, жоқ тексеріп дұрыс деп жатсыңдар ма, жоқ па соны тексеру ма, сондай мәселе бар. Бұл жақта парақорлық, коррупция деген мәселелер өте қатты кірісіп жатады іште. Яғни сол себептермен мен айтамын, әрине тексеру мораторийі бізге жағады. Бірақ екінші жағы бар. Екінші тарапынан қарасақ, біздің бәсекелес компаниялар, біз барлық салықтарды төлеп жатсақ, олар төлемей жатса, өздерінің өнімдерін өз құнын азайтып жатса, кішкене бәсекелесу қиын болады ғой. Яғни совсем жойып тастауға болмайды бұл мәселені. Әрине тексеру керек, бірақ бұл тексеруде кішкене бір өзің жобаларын қолданып дұрыс мақсатпен істеу керек. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап енді бұл мораторий алынып тасталады. Сіз экономист мырза, енді бұл жерде бір айта кететін зат, көп мысалы салық қызметкерлері болсын, басқалары,
Қалпақ тілмен айтқанда тісін қайрап отыр ғой, енді көрсетеміз сендерге. Қолын ысқылап отыр дейсіз ғой. Бұл жерде жаңағы аға дұрыс айтады, не үшін істеп жатырмыз біз осыны. Егер тексеріс деп алатын болсақ, яғни сіздің қаржылық есептеріңіздің дұрыс жүргізіліп жатқанын тексерсе, онда ол тексеріс болуы керек. Ал егер сіздің қалтаңыздың қалыңдығын тексерсе, онда ол тексеріс болмау керек. Біз әдетте сондай мақсатпен тексереді. Ал тексеріс болмағандықтан кәсіпкерлер, біз осы мүмкіндікті пайдаланып аяққа тұрып алайық десе, жас кәсіпкерлерге бұл өте ыңғайлы. Ал жаңағыдай әбден шынығып алған, пісіп алған кәсіпкерлерге бұл керісінше мүмкіндіктерді тағы да қосымша шығындарын басқан көрсетпеуге, нарықта өзінің үлесін арттырып алуға, сондықтан да бір жақты қарауға болмайды деп ойлаймын. Егер болашақта бұны жалғастырғанның өзінде де жаңағыдай тек жас кәсіпкерлерге белгілі бір уақыт мерзімінде деген сияқты жаппай емес менің пікірім. Дегенмен елбасы алдағы жылы кәсіпкерлерге қойылатын талапты 30% қысқартуды көздеп отыр ғой. Ол туралы тапсырмада берді. Заңға өзгертулер енгізуді ұсынып жатыр. Ал заңды бұзбайтындарға мүлде тексеру келмеуі тиіс екен. Дегенмен сіздің ойыңызша тексеруші органдар амалын тауып кәсіпкерлерге кедергі келтіруі мүмкін ғой? Мүмкін емес, ол болатын іс қой. Амал болмай жаза сал, өзіңе жаза сал, анонимка деген нәрселер болады. Оп-оңай нәрсе, яғни мағынасын түсінбей тұрмын бұл поправкалардың кішкене. 30% азаяды дейді, біз қайдан білеміз ол азайды ма көбейді ма, неге көрі азайды. Кішкене енді мүмкін бәрі дұрыс шығар, бірақ біз түсінбейміз бұл нәрсені. Мен бәрібір шетелден келіп жатқан тәжірибе ғой. Бізге бұл тәртіп ережелер келгеннен кейін біраз уақыттан кейін біз сол ережелерге қарай жұмыс істейтін болармыз мүмкін. Мынандай бір қызық тәжірибе болған білім саласында. Шетелдік Американың университеті білім саласын көтеру үшін біздің Алматыда мұғалімдерге мынандай талап қойды. Егер балаларыңыз төмен бағалатын болса, біз сіздерге жалақыңызды түсіреміз деген сияқты. Енді олардың түсінігінде мұғалім бала төмен бағалмау үшін жақсырақ оқыту керек еді ғой. Бірақ біз мұғалімдер жай ғана жоғары баға қойып бере салады. Яғни осындай ескермеушілікті біздің жергілікті ерекшеліктерімізді. Бұл жерде де сондай бір бизнес жүргізудегі бір қазақы ерекшеліктердің салдары болар. Оны бәрібір зерттеу керек қой. Әбден зерттеп барып енгізу керек. Енді келесі мәселе елбасының жаңа экономикалық саясаты. Елбасы жуырда ғана өзінің жаңа экономикалық саясатын жариялады. Бұл жерде әлем экономикасына орын алған қиыншылықтар, қара алтынның арзандауы, ресейге салынған санкциялар жалпы. Бұл ретте бұл кісінің бұл саясаты қандай баға берер едіңіз? Міндетті түрде оң баға береміз. Бұл жерде енді көрегенділік деп атады. Менің айтпағым, қарапайым халық көбінесе жолдауларды түсінбей жатады. Мысалы 2030-2050 жылдан жылға бір жаңарып жатыр, біздің бағытымыз өзгеріп кетіп жатыр ма, не болып кетті деген сияқты түсініспеушіліктер бар. Бірақ шын мәнісінде білетін көз ашық адамдарға бұл жай ғана барған сайын мақсаттың айқындалуы. Біз неге кетіп бара жатырмыз, мәңгілік ел одан ары қарай жүре берген сияқты. Мысалы елбасының өзі де айтып отыр. Мені бұл жерде бір таңғалдыратыны, неге осы мәселелер тек елбасы айтылғаннан кейін ғана біз осыны талқылай бастаймыз. Мысалы сол жол салу болсын, инфрақұрылымды дамыту болсын, баспанамен қамтамасыз ету болсын. Оғанға дейін, білмеймін, одан төменгі бір басшылықтарда бір өзіндік бастамамен осы мәселелер көтерілмейтін сияқты. Тек елбасының жолдауынан кейін ғана. Ал енді болашақта бұл бізге жазылған стратегия ғана бағытты анықтап береді. Ал ол бағытты біз қалай орындаймыз, өздеріңіз білесіздер, осы жолдаудың ерекшелігі біз ұлттық қорды пайдаланамыз. Енді ұлттық қорды тағы да біз қалай пайдаланамыз, ол үлкен бір сұрақ, қадағалауды қажет етеді деп ойлаймын. Енді сонша жылға жинаған мүмкіндігіміз ысырап болмаса деп ойлаймын. Сіздердің ойларыңызша осы 2014 жылда тағы қандай ерекшеліктермен есте қалды 2014 жыл? Ресейде болған оқиғалар мысалы. Жаңа алдында айтпай кеттім, өте қатты әсер етті Қазақстан экономикасына. Біз Ресейге барып ол жақтан бірдеңке сатып алған адамды айтып жатқан жоқпын. Ресейдің валютасы 3 теңгеге ма түсті. Яғни олардың тауарлардың құны түсті. Осында келіп біз бәсекелесе алмадық. Орыстармен бәсекелесе алмадық. Неге? Біздің құнымыз жоғары шықты олардың. Өйткені біздің алған шикізатымыз көбінесе оңтүстік Кореядан келеді ма, Германиядан келеді, Қытайдан да келеді. Олардың өзі ішкі шикізаттары көп. Сол үшін оларға доллар қатты әсер етпейді. Олар бағасын құнын көтермеді долларға қарай. Яғни осында келіп тауарды сатты. Біздіңкін ол жаққа барып алғанын қоя беріңіз. Осында қанша сатты? Оны кім зерттеп отыр? Дұрыс айтасыз. Бұл жерде жаңағыдай
дайын өнім сату жағынан олардың тарапынан бізге деген ұсыныс әрине көбейді. Біздің тарапынан да сұраныс көбейді. Бұл жерде мынау тұтынушылар, жергілікті тұтынушылар отандықпен салыстырғанда шетелдікке қарап тұрады. Неге? Дәл осы ресейдікінде бағасы төмен болғаннан кейін әрине соны таңдайды, баға қарай таңдаған. Бірақ шетелден алатын бізге тағы бір кемшілік тұстары, шетелден бізге алатын біздің шикізатқа деген сұраныс ол кезде керісінше түсіп кетті. Енді сәйкесінше олардың бізге тәуелді емес шикізаттарынан шыққан өнімдері бізге ол сатыла бастайды. Бұл бағана айтқан біз еуразиялық экономикалық одағымыздың бір кемшіліктерінің бірі шығар. Бірақ бұл өзіңіз сияқты кәсіпкерлерге бір андай соққы емес, керісінше болашаққа деген бір стимул болу керек та, осыларына артығырақ түсуге. Мүмкін сол кәрістік болсын, немесе немістік болсын, өндіріс орындарын, шикізаттар немесе біз арқылы тарту. Яғни бұл мүмкіндік деп ойлаймын өз басым. Жоқ, шикізат ол енді кішкене құны төмен нәрсе ғой. Ол жақта бәсекелеседі, тек қана құнымен бәсекелеседі. Бұл экономика дамытатын нәрсе емес. Готовый продукт керектісі сол. Енді бізде Қазақстанда сол жоқ. Соны дамыту керек. Біздің бүкіл экспортымызды қарасақ, 70% төңірегі шикізат. Шикізат тұрмақ қазбалы, пайдалы қазбалар. Яғни біз химия заттардың өте көп экспорт жасаймыз, бірақ статистиканы қарасақ, импортымыз да көп. Ол не деген сөз? Яғни біз шикізат ретінде сатып, дайын зат ретінде аламыз. Ол да дұрыс емес нәрсе. Осы ретте, алдағы 2015 жылы, енді сіз қандай, осы кәсіпкерлерге қандай жағдай жасауды сұрар едіңіз? Мәселен, мемлекетті қолдау керек па? Қайса тұрғыда керек? Онсыз да бірақ мемлекетіміз қолдау жасап жатыр. Әлде ол мемлекеттік қолдау қажет жоқ, еркіндік беру керек па? Не істеу керек? Негізі шағын және орта бизнес. Қолдау өте қарапайым. Біздің дауысымыз кішкене жай шығады, естімейді. Біздің айтатынымыз өте қарапайым. Бір өндіріс таңдаңыз. Қазақстанға лайықты бір өндіріс таңдаңыз. Сол өндіріске керекті заттарды дамытыңыз. Керек жоқ, ана жақта бір сидицум табады, ана жақта мынан бетеді, анан істейді, жұмыс істемейді. Көп инвестицияны мемлекет жасады ғой. Ал ол көп зауыттар сол бойында жұмыс істемеді. Біздің айтатымыз, бір бағытты таңдап, сол жерден үлкею керек.